Басылымға шығарыңдар. Жақсы жұмыс. Тамаша жұмыс те. Аздап енді Жұлдызау сыпай болсаңша. Мен сыпай болған қалайсың ба? Сенің қандай болуыңды қалайтынымды кешке құлағыңа сыбырлап айтам. Маған сияқы болу тиіс. Асықпасаңшы. Мақала шықсын. Оқырман не дейді екен, соны көрейік. Күмәнден отырсың ба? Жақсы, онда қиялыңды кешке әйеліңмен бірге іске асырарсың. Жұлдыз. Егер екеуміз ұшақпен бір жаққа барып демалсақ, қалай қарайсың? Тірі. Қош, қайдағын әтпе. Кім айтты? Студияда бір музыкант. Студияда іше-іше аласындар да, көздеріңе Раузаның елесін көргесіндер ба? Қарыш, не жерлеу рәсім, не жетісі, не қырқы болған жоқ. Бір түрлі болып көрмейме саған? Сабина, сен оның тірі кезінде бір сахнаға бастарын сыймаушы еді ғой. Не айтып отырсың? Расында да Раузаны еске алу кешін өткізсекші. Ақша табамыз.
Аяз аға. Қалың қалай? Жақсы. Тек сізді сағындым. Жаңа директорыңмен сөйлестім. Жиғас сындырғансың бәне. Оны неше сындырып жүрсің? Сакура осы бала үйіне ақша бөледі екен. Алмаған одан түк те керек емес. Оны кім айтты саған? Тілші. Қандай? Білмеймін. Келіп әкемнің өлімі туралы сұрады. Ал мен оған түк айтқан жоқпын. Жарайсың. Мұхтар, саған ақылды болу керек. Мен оны өлтіргім келеді. Ал сен ше? Сен одан кек алғың келмей ме? Ол сен ағаңды өлтірді ғой. Әлде қорғасың ба әлі? Не дедің? Кешір. Мұхтар. Егер де мен кек алғым келмесе, саған ештеңе айтпайтын едім. Уақыты келгенде ол бәрі үшін жауап береді. Аяз аға, мен мына жерден алып кетіңізші. Біз ол жайында сөйлестік. Артық сұрақ қоя берме. Мен саған қарайтын әйелім жоқ. Білесің, жұмыс көп. Кез келген уақытта кетіп қалам. Енді мен үлкенмін ғой, қарай аламын өз өзім. Иә. Сен үлкенсің. Бірақ сәл шыда. Мұхтар. Мен сені алып кетем. Уәде берем. Бірақ қазір емес. Бір істерімді тындырып алайын. Оған дейін күт. Мен саған айтқандар есіңде шығар. Қиындыққа мойыма. Сен ұғаның ұлысың. Әкенің артына кір келтірме. Ұқтың ба? Иә. Мұха. Киноға барамыз ба? Жүріңіз. Иә. Семіз. Жарайды. Мен сосын қабарласам. Ал айта бір, жарылып тұрсын ба? Жаным, әнімнің әуенінде сөзде дайын болды. Арай қатындатып келенші. Жоқ. Саған шығу қауіпті. Мүмкін өзі келеді бізге. Олай да болады. Тамақ дайын болып қалды. Жүр. Кәсір. Ауа. Қайда? Қаз келем. Қайда? Шол шаруа. Кетуім керек. Тамақ жүр. Келгенің еншем. Кеше Серік Жаманаев есімді наша сатушыға сәтсіз қастандық жасалды. Қастандық жасаушылардың біразы өлді. Жаманаевтың адамдары түнде түрмені біраз тазартыпты.
оның өткені туралы ешқандай ақпарат жоқ. Қазір ол елдегі наша бизнесі өз қолында ұстап отыр. Ресми емес мәліметтерге сүйенсек, оның жоғарыда бір адамы бар дейді. Түрме оған жай түрме сияқты болып тұрған жоқ. Өз үйінде жүргендей. Күзетшілерді сатып алған. Ішіне отырып ақ бәрін бақылап отыр. Ол маған не үшін айтып отырсың? Айтып отырған себебім, қай есі тұрыс адам осындай адамға шабуыл жасайды. Қалай ойлайсың? Меніңше кек алу. Шабуыл жасаған жігіт жақында ғана қайтыс болған бір авторитеттің ағасы болып шықты. Мен Жаманаевтың ісін көтердім. Қателеспеппін. Суретін көрші. Болады. Дәл өзі. Дұрыс айттың. Біз оны таптық. Меніңше ол түрмеге әдейі отырды. Дұшпандардың қолы жетпейді. Жоғарыдағыларға кір келтірмейді. Біздің түрмелердің барлығын өзінің апан етіп алған. Мен онымен кездестір. Не үшін? Сен оған ештеңе істей алмайсың. Мен оны тапқанымды білсін. Алло. Сәлем, Арай. Тек есінен танып қалма. Бұл Рауза. Сәлеметсіз. Мен Раузаға келдім. Асықпаңыз. Мен сізді тексеруім керек. Бұрылыңыз. Тұра тұрыңыз. Сөмкеңізді беріңіз маған. Арай! Рауза? Сен немайын. Өз көзім өзім сен алар емеспін. Өңім бетсің бе, а? Мұналың кім? Жүр, үйге кірейік, мен саған бәрін түсіндіріп берем. Не в доме? Маған неге ештеңе айтпадың? Сен қайтыс болды деп естігенде өзімді қоярға жер таппадың. Кешір. Солай жасау керек болды. Сәкен ешкінге айтпауымды өтінді. Түсінем, қауіпті болғаның ен Сакура. Кешір, Сәкен. Солай істеген, бірақ мен ешкінге айтпас едім. Сен маған сенесің ғой? Әрине сенем. Сол кезде солай жасау керек болды. Түсініш. Мұнда неме айналысып жатырсын? Қазір ән жазып жатырым. Шын ба? Иә. Тыңдап көресің бе? Әрине. Жүр. Thank you.
ауза тары ақылға қонбайтын әңгіме. Мен де тура осылай таң қалдым. Өз көзім өзім сенбей есімді әрең жидым. Қызық екен. Сен неге аяқ астынан кездескің келді? Енді сен менің жақын құрбымсың. Жарайды. Жақын құрбы болғанбыз. Шынымды айтсам, қазір менің ешкім жоқ. Құрбы да, досты жоқ. Дос болады алмайтын шығармын. Раузаның өлімі туралы естігенде, кезінде онымен ренжісі, қайдағы жоқ нәрселер үшін артық кеткеніме қатты өкіндім. Ол кезде жаспыз. Атақ даңққа қатты құмар болдық. Мен мықтымын, мен әдемірекпін деп таластық. Күлкім келеді. Тек қана өлім адамды тоқтатып ойландырады екен. Сен тура мен ойымды оқып тұрғандайсың. Арай кешінші. Мен ақымақ болып. Сен де мені кешірші. Сен не үшін кешірім сұрайсың? Енді көремінде ойламаған құрбыларымды кездестірдім. Тамаш емес пе? Үшеуміз кездесейік. Бір жерге барып бән айтайық, өткенді еске алайық дегендей. Тамаша. Бірақ Роза шалмайтын шығар. Көндіріп көрші. Менімен кездестім деп айтты. Оны қатты көрім келеді. Жаретінді мен қабарласайын. Сонымен музыкалық мекетте жұмыс істейінде. Иә. Оны сен бе өлтірмек болған? Оны қайтесің. Бұл іске мен араластырма. Таразының бір жағында өзіңнің өмірі, екінші бір жағында басқа бір өтік тұрса, қайсысын таңдайсың? Әрине өзіңдікін. Сен одан да Раузаның тірі екенін айтқан қыз жайлы айтып бір. Нешін? Артық сұрақ қойма. Бұрын бірге бір топта ән айтқанбыз. Тірекен оған бірінші айтқанына қарағанда жақын құрбысы болды ғой. Сау бол. Күйеуіңе сәлем айт. Сабина караокеге шақырған еді. Барып келенші. Сабина? Сабина мен араласпайтын едің өзі. Арада жылдар өтті, ол қазір өзгерген дейді. Жоқ, бұл қауіпті. Қасымда сенің жігіттерің бар ғой, несіне ойындайсың? Үйде қамалып отырып шаршадым. Өтініш, барып қайтайыншы. Жарайды. Бірақ караоке залын мен таңдайым. Рахмет, жаным. Жаным.
жылып келсіздің бе? Оригинал ғой. Прямо оригинал? Эй, конечно. Не ғой? Мен саған кассет сатқан ешкімге айтпай, а? Нелегально ғой бұл. Егер бір өмірі естіп қойса, екеміз де түрмеге қамайды. Эксклюзив кассеті. Егер тағы да қызығырақ музыка естігің келсе, кешкісін кел үйге. Хорошо. Йо, базар жоқ бауырым. Қалай? Қайдан алдың? Таныс баланың бір туыстары алып кеп берді. Шетелден. Тағы бар ма мен де алайыннан? Үйінде импорт деген толып бір. Бірақ сатпайды. Маған енді пасвойске берді. Қорқады. Е, олар қорқатын ба сонда? Біз сатайық та, а? Тапқан ақшам теңдей бөліп аламыз. Е, ұсталқау жаса олар жайлы айтпаймыз. Білмейін бола. Сұрақ берейін. Ал сатсақ, қайда сатамыз? Менің үйімде. Қандай тауар бәрін әкеле берсін да үйге. Е, жақсылап тұрып ойлану керек бұл. Мынау үшін ұсталып қаламыз ғой, талай жылға кетіп қаламыз. Е, бауырым, өмір сүргің келсе әрекет жаса дейді. Зато бұдан да көбірек ақша табамыз. Өмір бойы кассета сатып тең санап жүреміз ба? По-крупному жұмыс істеу керек. По-крупному. Пайда жоқ мынадан. Иә, сөйлестік қой. Не дейді? Точно ма? Чико, осы базардың директорын крышевать етеді. Олар кімдер? Газ көреміз. Қалайсыңдар? Сауда қалай бұрып жатыр? Ақшасын төле. Сәкен. Сендер біз танымай тұрсыңдар ғой дейма? Бүгіннен бастап, пайдаларын жартысын бізге бересіңдер. Тапқаны кезік. Не? Хы, не дейді нау? Сен кімсің не? А ну прекратите! Сейчас милицию вызову! Жарайды. Кейін сөйлесеміз. Олар енді біздің артымыздан қалмайды. Табысын бөлісуге тура келеді. Не олар мен? Бөліспеймін. Енді не істейміз? Бағанаға, импорт тауарлары жайында. Сенімдісің бе? Тәте, бізді құтқарып қалғаның үшін мына кассеталарды сізге сыйлыққа сыйлаймыз. Була, магнитофонды ал. Гүлшат, бізде бәрі импортный ғо, әрине качественный. Сосын қабырлысын. Міне, сауда жүрсе тағы да алып келем. Мен мынаны кешкіге дейін ақ салып тастаймын ғой.
Мына ақшаны қайдан алдың? Жұмыс істеп таптым. Қазір саудамыз жақсы жүріп жатыр. Кассета сатып осыншама ақша таптың ба? Иә. Айтпақшы. Сізге сыйлығым бар. Бұны қайдан алдым? Қайдан алдым? Таныстарым алып келді. Жоқ, мен ала алмаймын. Мен өте қымбат. Ма, тақ көріңіз енді, өтінем. Тек тақ көріңіз. Мам, күшті болып тұр. Әдем бапыз. Жарасып тұр сізге. Папаңа не айтап қой? Мам, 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 шешпеңіз, шешпеңіз. Таңыз, папаға мен алды деп айтпай қойыңыз. Өзіңіздің айылыңызда жинап-жинап сатып алдым деңіз. Е? Сізге жарасып тұр ғой, мам, кейінгіз, таңыз. Ал, қалай болды? Міне, керемет, мен мамам ең сұлу мама. Алтыным сол. Маса болды сізге. Ты бұлы, осы мен 5-ші рет санау отсың көсе ақша. Мозоль шыдады ғой қолың ба? Шатасық кеттің ғой. Орыстар айтады ғой. Ақша санаған сайын көбейет деп. Ісіміз осылай жақсы жүре беретін болса, өзіміз киім тігіп сатайық та. Буса. Не ол Буса деген? Болат Сәкен? Аты ғой? Көшесе. Ұнамаса басқасын ойлап тұрам. Фирменный джинсыларды аламыз да, көшіріп тігіп, импортный деп ұра береміз. Бізгілер қайдан болсын ол? Жүрген алаяқсың сен осы болды. Йоқ. Клиенттер шығар. Екес ашы. Тота, тота. Тақ қойықтан ма? Жоқ, қош қайда кетеді дейсің. Квартирада сендерден басқа біреу бар ма? Жоқ. Бар қара. Не сендер табылмайды деп ойладыңдар ма не? А біз тығылғанда жоқпыз. Борзисың ба не? Братишка, сендер кіммен байланысқандарыңды білмей жүрсіңдер ғой деймін, ә? Сендердің талайын тәрбиелегенбіз. Базарда кассета сатасыңдар, бөліспейсіңдер. Мына жерде тығылып алып тряпка сатасыңдар, онымен де бөліспейсіңдер. Бұл қалам менің қалам. Егер мұна жерде дүвжене жасағыларың келсе, менімен бөлісетін боласыңдар. Бөліспесекші. Онда өзім алам. Үйді қараңдар. Тыныштын.
Хорошо. Мынаны менімен бөліспегендерің үшін алам. Ал енді үлкенді қалай сыйлау керегін? Менімен қалай сөйлесу керегін? Мына жігіттер сендерге үйретеді. Қарай өлмеш, жазылады өзі. Әсті өздеді. Бульдозер жүріп өткен сияқты оған. Енді натырмыз бе, бірай үйге баруға болмайды. Ә, шықпа көрек. Чикомата. Сәкен. Сәкен, аш кеп саған есіктенің іште екенін білем. Сәкен. Сәкен, аш есікті. Сен іште екенін білем, бұл мен Мазина. Сәкен, аш кеп саған. Мадина, үйге бар. Сосын сөйлесеміз. Жоқ, қазір сөйлесеміз. Аш есікті. Жарайды. Сен есікті ашпайынша осы жерде күтем сені. Қонам осы жерде. Қош көрдік, Сакура.
болса, әрең таптық ғой. Сені күтіп шаршап кеттім мен. Менің тірегеніме сен бедіңе. Тірім. Алдыңды отырмын. Не болды, тілін жұтып қойдың ба не? Болады. Осы мен өлім жетер енді. Тоқтат. Қалай. Сонда бәрін ұмытып, ары қарай түк болмағанда өмір сүргің келіп тұр ма не? Мен сенің істегеніңді ешқашан кешірмеймін. Бірақ ұмытам. Кек қайтыру осы мен жетеді болады. Тоқтат деймін. Аңқау момын Сакура. Өзіңнің қазір айтқаныңа сен тұрсың өзің. Тым құрыса туғандарың үшін қорықпайсың десе. Шынымды айтсам, мен саған қызғана қараймын. Сен жүрегіңдегі бос орын толтыра алдың, ал мен олай істей алмаймын. Сенен кек алам деген ғана ойлар маған күш береді, білесің ба? Кек алу үшін ғана өмір сүріп жатырмын мен. Ал, мен іздеп таптың, енді не істейсің? Сенің бойында кішкене де болса адамгершілік қалды ма деп үміттеніп едім. Қойш. Үмітіңнен айналайын. Қалмады ол, қалмады. Не істейміз ол, қалмады. Білесің ба? Мені осындай қыламына сенсің. Мен айтарымды айттым. Осының бәрі немен бітетін сен жақсы білесің. Сен үшін дайындап қойғам. Сенің орында болсам, ойланбай бауыздап жүрер едім. Үшеуіміз барамыз. Сабина, сен мені сыйламайтын соншама, есі дұрыс өтірікті ойлап таппапсың ғой. Жан, кешірші, саған айтуды ұмытып кетіппін. Раузаның тірі екені рас болып шықтың. Арай барып сөйлесіпті. Шын ба? Өз көзімен көрмейінше сенбей тұрмын. Арай хабарласып тұр. Алло. Иә. Жақсы. Жарты сағатта болам. Бәрі құпия. Қайда баратымызды енді ғана айтып тұр. Өміріне қауіптім тұрған сияқты. Жақсы. Мен кеттім. Түсінбе?
Сен алмай тұрмын. Менің тірі екеніме сен осынша қуанады деп ойлаған жоқпын. Сен өзіңе ұқсамайсың, Сабина. Бұрынғы Сабина енді жоқ. Уақыт өте келе өмірге басқа көзбен қарайтын болдым. Қыздар, неге мұңайып отырмыз? Көңіл көтеруге келдік қой. Одан да... Иә, шынымен қыздар. Ал қыздар, не дейміз? Раузаның жаңа туған күні мен. Иә? Сен де таппайтын жоқ. Енді өлуші болма. Тек қана менен кейін. Арай маған бәрін айтып берді. Бірақ енді өзіңнен естігім келіп тұр. Иә, қыздар. Неден бастасам екен? Өзі талып қойды мен. Не істеуім керек еді? Өлтіруге тура келді. Сенің күшін жасырын жүргенінде. Айтпесе сен маған. Қажет емессің. Тағы да есіңе салу керек па? Мен түрмеден шығар деп жалынды басаған? Көзге түспеледім мен саған. Еркектер не үшін барады екен барға? Не үшін мен шақырмадың? Әрине, қазіргі таңдағы депутаттар мен бизнесмендердің өткен өмірінде криминалмен байланысы болмады деген ақпаратқа сенгіміз келеді. Осы мақала жарыққа шыққан соң, достарым мені қала сыртынан тауып алмас деген үміттенемін. Сәлем, мен Жұлдыз Әбілқайырова. Сіз жоқ. Керемет мақала. Айтайын дегенім, редакцияның хабарласты. Күлі тиражды бірақ күнде сатып ал кет. Гонорарды астыраған сияқтым ғой. Жаным, осы сәтімізді бір атап өтейікші жақсылап тұрып. Қуанышымыз ұзағынан болсын. Ажырасуым құтты болсын. Жұлдызым, теңізге барып келген соң міндетті түрде ажырасамын.
Дай. Не дейсіз? Менің есімді орнына келтіремді түкке өлі болдым. Ажар, ажар. Жатпайсыңдар ма? Сен не істеп жүрсің? Сондай ғой енді, не істейміз енді? Басқаша кімдерді енді аласың? Талаптыр сондай. Сәлем, қыздар. Қалайсыңдар? Сәлем. Кел, Сакура, бізге қосыл. Жоқ, рахмет. Өздерің отыра беріңдер. Сен де бірер қылың. Жақсы. Жарайды. Жақсы отыра беріңдер. Мүлдем өзгермепті. Рауза, мен қазір продюсермін. Енді естіген шығарсың. Арай, сен ән жазып жатыр дейді, ә? Мүмкін сенің концертінде ұйымдастырамыз. Ескі әндеріңді еске аламыз. Жаңа әнің соң кесеміз. Сынсың үлкен рахмет, бірақ оны ұйымдастыру өте қиын болады. Ол жағын ойламам, мен бәрінде қатырам. Жоқ, әңгіме одай емес. Басқа да себептері бар. Түсіндім. Бірақ одам күрш. Жарайды. Рауса, сен дауысыңды сағындық қой, бір әні орындап берші. Ой, қыздар. Мен әні айтпағал қанша болды. Сосын...
Білмеймін. Бәріміз бірге айтай құдан. Мен таптым. О, сен қызықсың. Үнсіз қаламыз неге біз сізге жұмбақ сұрды оғарсыз жалғыз күзгі қаланың бұл күйі қайын өзген соңғы үміттей жапырақ тәрбие бұл өмірде өзгерген жоқ Балам. Я, мам. Балан. Өткендегідей тағы да танымай қалмадың ба? Кешірші. Кешірші, балам. Ай-ай-ай-ай. Мам, туған балаңа осылай істеуге бола ма? Ауруханада болғанымды қаладым. А. Кешір мені, балам. Аурухана менің екінші үйімде болды. Саған қарағанда ол жақ маған жақсы қарады. Қалай кешірем сені? Сен мен өмірімді құрттың ғой! Ма, кешірші. Мойында мен біраз қателік жасадым. Ма. Мен түзелем. Мен адам болам, мама. Рас айтам. Кешірші мен. Кешірші.
Кешіріңіз, менің қатыным есім Ажар, сенің келінің. Мен медбекемін. Мен ауруханадан алып қашты. Дұрыс айтады, ата-баба жолымен алып қаштым. Өтінем, жерші мені. Жынсың ба сен? Сен қалай жіберем? Әкешіңнің ұят қой. Үйренесің, бақытты баянды ғұмыр кешеміз, біздің баламыз болады. Немереңізді бағасыз қой, а? Әрине, бағам. Бірдеңені білдіріп жүрмейсіз бе? Жоқ. А? Жоқ. Болды. Рахмет, бізді жеке қалдырыңыз. Алғашқы неке түніміз құтты болсын. Мен жаңа өмір бастағым келеді. Мені жіберші. Саған ғашық болып қалды деп ойлайсың ба? Келесі тапсырма. Әжиев Сәкен, Сакура. Сен карьераны сонымен бірге бастадың ғой, ә? Қиындық тудырмайтын шығар? Жоқ. Сакура баяуға қойса да, соңғы кездер оның және оның қылмыстық тобының шалыс әрекеттері көп. Оңай болмайды. Есіңде болсын. Қалған ақпарат ертең аласың. Тыныш па? Иә. Бүгінгі журналды оқыдың ба? Кеттік. Мен қалам сап. Қалды жұмыстар бар еді, соны бітіріп. Аспай барамын ғой өзім. Жарайды? Жоқ, давайте. Жақсы. Сакура. Мен табачам сенде ғой. Иә. Қайтарасың мұсын, керек болады қазмаған. Жәрек, ера, тапаншаңын бересеш. Все, давай. Көрсіміз. Давайте, амырып жүріндер. Әкел. Сабина, сенімен араласқысы келген жай емес екенін біліп едім.
Мен оны өзгерген шығар деп ойладым. Бұндайға қалай дәті барды? Бұл жайғына мақала. Бірақ саған достарды мұқият таңдау керек. Енді шығайда шықпайсың. Қашан үйде отырам? Швейцарияда қалған кезіңде бұндай болмас еді. Мен түсінбедім. Сен мен келгеніме қуанышты емессің бе? Маған пиво мен шашлық. Ештеңе жемей. Не болды? Көңілген жоқ. Әкем секциядан шығар жерген білсе, ренжейді. Онсыз да дұрыс сөйлеспей жұмыс соң кездер. Оқуға тапсырмаған үшін бе? Бәр үшін. Сен ақтай алмадың. Өзіңіз босқа жейсің. Үлкендер жастар түсінбейді ғой ешқашан. Оған мәселені түсіндіріп айтсай, ақша тапқың келді деп болды. Бәрібір оған ақша маңызды емес. Барым шынымды айтсам, сенің батяң ескі заманның адамы ғой. Түсіну вообще басқа ғой. Чика. Көрттіңіз поеге құдай ше поеге. Бесі болып тұрды өші. Тірліктер не болдыр? Бен нормально, брат. Бәрі ойлады. Жақсы ма? Бұл отыра салмай ол тірліктерге. Сіз өзім бар ғой. Сөйлестім ба, жақсы ма? Сөйлестім бәрі. Чико! Привет, от Мурки. Бұлы. Тірісі ма? Қашан қосында жүресің? Қалай? Бос, жұмыссыз. Қашанға дейін жүресің? Осы сен не ойлағаның бар? Айтшы маған. Оқуға түсін келмей ме? Онда басқа нәрсемен айланыс. Адал жұмыс істе. Бап, мен ер жеттім. Оны өзіңізде айттыңыз. Не істегің келеді? Оны өзім шешем. Айтпақшы. Дзюдодан да кеттім. Мына бала? Адасып жүрген сияқты. Қолдауымыз керек оны. Білем. Ертең сөйлесу керек. Көзінше адам өлтірді. Не істеп жүргенін өзі ғана біледі. Шынымен ана баланы тірі қалдырмауым керек пе? Егер олай ойласақ, істеп жүрген жұмысымыздан бас тартайық. Кейде өзімізге ұнамайтын нәрселермен айналысуға тура келеді. Бұл енді біздің міндетіміз. Кезінде Чико сен ұрып соққан білсе, маман операция кезінде өлтіріп сайтын еді оны. Мурка дейді ғой атқанын. Екеуінің арасында бір бәйге бар екен ғой.
енді қалада қырғын басталды дейсің ғой. Екеуі де қайтпайтын біреулер ғой. Жігіттер. Сендердің осындай әңгімелеріңнен жалықтым. Көңілді музыка қош болған. Қояйын көңілді музыка. Саған не болып жүр, Сәкен? Әкем мен ұрысып қалдым. Сенің мұндай күйіңді көру маған ауыр. Әкеңмен татуласқаның дұрыс. Үйге болып сөйлесем. Мадина, сені әкешімен таныстырым келеді. Қалай қарайсың? Шын айтып тұрсың ба? Қашан? Бүгін. Жарайды ертең. Бөлмеңізге барып жатсаңшы. Әкеңді күтіп отырып ұйықтап қаппын ғой. Ол қайда? Срочно жұмысқа шақырып алған. Қашан келеді? Сөйлесуіміз керек еді. Кеш келетін шығар. Бар жата бер, ертең сөйлесесің. Сізбен бірге күтіп тұрайын ба? Алло. Я. Жақсы. Сәкен, мен осында күттім. Скажи.
рас. Москит. Станс. Тартынс. Майра Калина. Все. Зажим! Жанам, қалайсын? Жолдас, мен ажырасатын болдым. Сен маған осылай ұсыныс жасап тұрсың ба? Енді... Дәл осылай ұсыныс жасамайды шығарсын? Қалай істеймін, айтшы. Бәрін орындайым. Еркексің ба, өзің шеш. Жақсы, өзім шешем. Тек тезірек жиналшы. Не асығыстық? Мұның мақалаға қатысы жоқ шығар, е? Білмеймін. Мүмкін. Түсінесің бе? Мақала жеке тапсырыс бойынша жасалды. Ақша үшін келістің бе? Әрине. Олар тіпті саудаласқанда жоқ. Біз бір былыққа батқан шығармыз. Мен олай тілеп тұрған жоқтым, әрине. Кім тапсырыс берді? Білмеймін. Түсінгенім бойынша бір бизнесмен. Маған сөйлесе келген адам түрін көрсін ғой. Қорқынышты адам. Қолы деген өлген адамның қолы сияқты, мұздай. Әлгінде үшін есімнен кетпейді. Жарайды, болды. Ұмыт бәрін алдымыздағы екі апталық демалысты ойла, жарай ма? Сен жиналшы. Мен бір жақсы әуен қойын. Бұрыды күтіп тұрсың ба? Жоқ. Мен ашам.
ашсаң, мен сені өлтірем. Ұқтың ба? Мен дұрыс аптымда. Енді айғалайтын болсаң, мен сен кілмейсе. Ол сен сұлығын бұзбай. Сондықтан тұқтайды. Ұқтың ба? Мен түсінсіздік басын. Изе! Изе! Балам. Қыз қайда? Баяптасын. Балам, сен ол қызды жібер. Обал ғой. Мен бәрін тура әкем сияқты істеп жатырмын. Ол қыз сені алып қашты ғой. Солай ма? Солай, мен әкемін істеген істе алмайын ба не? Сосын сен, үйлен, үйлен дедім, үйге қатын алып келдім, ен жібер дейсің. Мен оны не үшін жіберім? Ха? Үйренеді? Сосын саған көмектеседі. Сен оны ұзақ уақыт жасырып ұстап отыра алмайсың ғой. Адамдардан біраз нәрсе жасырып қалуға болады. Оны сен жақсы білесің.
тым болмаса тамақ берсеңші. Аштан өледі ғой. Еңбек сынсын, сосын берем. Ақша өш ма? Қазір. Бәрін бер. Зейнет ақымнан қалғанының бар осы. Не болсын шо? Қайдарам ғой? Қайда барасың? Біреулерге ақша қарызбын. Соған қайтарам. Пива күш. Қандай пива керек сізге? Е, мазға. Жақсы. Жақсы қаза алып келейін. Кейін жоқ па? Жоқ, брат. Кетті онда. Мен алып кетер келдіңіз ғой, а? Жоқ. Бүгін емес, Мұхтар. Бірақ жақын арада алып кетем. Онда қайда барамыз? Барғанда көресің. Киноға ма? Одан да қызық жерге. Артқа қара. Күшік. Сен кім? Жоқ. Бұл күшікті де сен сияқты біреу далаға тастап кеткен. Онда асырап алсаңшы. Оған қарайтын уақытым жоқ, Мұхтар. Онда мен асырап алайын. Түстен тамағын беріп, өзім күтем. Көреміз. Жарайды. Күшікті артқа жібер. Ой, абайлап бар, абай. Ремен тақ.
Сен әлді әнші болғың келе ме? Иә, әрине. Менің таныс продюсерім бар. Қаласаң, сені соған тыңдатайын. Лезде жұлдыз болып шыға келесің. Шын ба? Иә. Рахмет. Күшті болушы еді. Сен бір жақсы ән дайында. Ол сен тыңдап көрсін. Жарай ма? Я был бұрынғы мерверт рестораны. Біз жақындағына жөндеу жұмыстарын жасатқан болатынбыз. Мен қысылдырмын. Сакура қайда? Кешіріңіз ол кім? Қалай кім? Сен бастығым. Кешіріңіз, мен сізге бұндай ақпарат бере алмаймын. Туалет қайда? Мынадан түзеу жүресіз да оңға бұрыласыз. Қалқты ойладың ба әне? А? Саған? Маңға? Мен кіммін? Маңға есіне ауысқан ғой деймін. Шыға жерін тұрым. Әнсі, егін тұр. Тоқта. Сен бізді шынымен талмай тұрсың ба? Жоқ. Бар бер. Обал болды. Мұқты жігітеді. Жүр күрек. Айыз аға, күшті қыдырдық.
Мен детдомға бармай қояйыншы. Біз мұнда демалу үшін келген жоқпыз. Атып үйрену үшін келдік. О, мынау шын ба? Иә. Алды мен көріп ал. Бірақ рез дұрыс. Мә, өзің атып көр. Қолыңды соз. Олай ұстама, екі қолмен бірдей ұста. Аяғыңды алға шығар. Көзде. Нысанаға көздеме, мына жерден көзде. Терең тыныс ал. Ат. Ат! Аталмай. Мұхтар. Өзіңе сен, жинал, ұста, жинал. Терең тыныс ал. Көзіңе сакуран елестет. Ат! Ат! Yes! Қалай? Жарайсы. Сүйкімді ме? Әрине. Мұхтар. Ат. Кімді? Күшікті атып таста. Бол! Қыңсылаған күшікті аталмадың. Сакуран өлтірем дейсің. Сен қолыңдан келмейді. Өлтір алам ба? Бос сөз. Саған бекер зенген екен. Жұмыстар болды. Екі өлім. Естімедің бі? Жоқ. Оның маңы үшін айтылсын. Бірден сенің атың шықты. Сен туралы мақалы жазған журналист пен газеттің бас редакторын өлтіріп кетіпті. Араларында махаббат бопты. Мен де болып отырмайынды? Әзірге жоқ, бірақ сен де тексереді. Бұл кәсіби келердіңсі. Жақын маңнан тапанша табылды. Бәрі бір түрлі қызық. Тапанша. Кольт. Револьвер ма? Сұрт түсті? Е. Қазір экспертизада. Сен оны қайдан білесің? Мені өз адам сатып кетті. Бұның бәрі әдейістелінген. Тез арада Сағатов Бекзатты табу керек. Жақсы. Бұл не үшін? Болат түрмедегі күзетшілердің бәрін сатып алып деді. Емін еркін сыртқа шығып жүр. Күзетшілерге 3-4 есе көп ақша берсең де, маған қашан шығатын біліп бер. Мен оны қарсы алам.
Кезінде мен саған кек алуға көмектескенім үшін қатты өкінем. Егер де сол уақытты кері қарай қайтаратын болсақ, мен барлығыны басқаша істер едім. Болған іс болды. Сенің айтқаның тура келді. Ана оңбаған тірі қалдырмауым керек еді. Ол өлгенде әкең тірі қалар еді. Кешірші мені, балам. Не үшін кешірім сұрайсыз? Мен өткенде болмайтын әңгіме айттым. Сіздің кінәңіз жоқ жерде. Ана оңбағанның өмірі мен әкеңнің өмірін әрі бастадым. Құдай таңдау жасар кезде неге маған дұрыс бақыт бермеді екен? Шайыңды ішіңші. Саған күш керек. Сізге де күш керек. Иә. Ішіп қояйық. Мен мына әділдің жұмыстағы заттарын алып келдім. Егер де қандай да бір көмек керек болатын болса, айтыңдар. Біз әрқашан да көмектесуге дайынбыз. Өлтірген адамды табыңдар. Басты көмектеріңіз ол болсын. Біз табамыз, Майра. Уайымдама. Кім істеген белгілі? Несін іздейсіз? Бәрі сен айтқандай оңай емес екен. Нақты дәлел жоқ. Бірақ біз бұлардың ізіне түстік. Сонда дәлел болмаса, жауапкершіліктен қашады деп ойлайсыз ба? Жоқ. Олар ешқайда қашпайды. Түбі ұсталады. Сенбеймін. Қаншама қылмыс жасады. Әлі бостандықта жүр. Осыған дейін ұсталмаған адамдар қазір ұсталады деп ойлайсыз ба? Балам. Милициялар өз жұмысын біледі. Дос ұстайым дей ма? Ұстайды. Бұл өте қиын жағдай. Қаланың барлық милициялары көтерілді. Енді олар ешқайда да қашпайды. Кешіріңдер. Таң атпай не болды адам ұйқысыңыз? Бұл әкем үшін кек қайтарам деп шештім. Солай істейтініңді білген бауырым. Сенмен дәкен сабарым. Неден бастаймыз? Ең бастысым, Муркаға қол жеткізуім керек. Арқыра өзім бәрін шешем. Муркаға шоу қиын қазір. Ол тығылып жатыр. Жақын арада шықпайды. Кооператившіктер арқылы шығуға болады. Я. Шашлычканың несі Алик бар ғой? Иә. Yeah. Мурка Чиконы өлтіргеннен кейін оны өз қол астына алған. Алекке бару керек. Кеттік, соған барамыз. Кеттік. Кейін шеш.
Таня, анау ғой таз бас. Аты кім? Алик. Кеттік сөйлесейік. Алик, здравствуйте. Здравствуйте. У нас к вам разговор. Иди на кухню. Проверь там, как дела. Ну, говори. Алик, скажу сразу прямо. Мы знаем, что Мурка не дает вам спокойно работать. Мы хотим вам помочь избавиться от него. Вы кто такие? Из милиции, что ли? Я же вам все сказал. У меня нет никаких дел с бандитами. Мы не из милиции. Можете не переживать. Если не из милиции, то откуда? Это не важно. Можете считать нас доброжелателями. И деньги не нужны. И вы можете разобраться с Муркой? Да. Гости дорогие, покушайте шашлык. Барашек молодой, мясо свежее. Му. Алик, мы серьезно. Это что, проверка, что ли? Это он вас послал? Передайте, уважаемые Мурки, на этот раз было мало. Выручка была маленькая. Сами понимаете. Каждый хочет урвать кусочек побольше. Ты что такой тупой, а? Сказали же тебе, мы не от Муркина. Ребята, покушайте шашлык. Если не хотите, то уходите. Вы просто выслушайте, что мы хотим вам предложить. Ничего не хочу слушать. У меня нет никаких проблем. Чем просто так отдавать ему все свои деньги, вы дайте ему отпор. Все. Нет времени. Бірақ ол да мұна сияқты қорқақтың біреу. Онды көрейік. Кеттік. Әніңе сөз жазым ба? Я, жазып жатырмын. Жан дүнем жағдайын сөзбен жеткізу кішкене қиынға соғып жатыр. Халыққа қатты ашылуға да қорқам. Саған қарап тамсанудан жалықпаймын. Жаңа бірдеңе зенесіңде жүресің. Мен ондайдан қалғалы қай заман. Музыкасыз өмір сүре алмайды екен. Соны түсіндім. Онда Сабинаның ұсынысын қабыл ал. Я азап өтіріп айт. Бірақ бізде оның ар жақ бер жағымыз ғой. Саған қастандық жасайды деп ойламаймын. Білмеймін. Сәкен ол туралы не ойлайды екен? Онда бәрі тынышталсын. Сосын ойлан. Ол қарсы болады деп ойламаймын. Көреміз.
жа кешсін барып демалып қалсын. Сіздермен былайына танысып, танысып, сөйлесіп дегенде бар. Көп дейсің ғой. Иә, барлық көріп, кішкене көңіл көтеріп қайтайық та, жігіттер. Болмайды ғой онсыз енді. Жігіттер, мені танисыздар ма? Жоқ бауырым, сіз танымаймыз. Бауыр, бір демалып қайтайық. Иә, мен қай жерде тұрамын? Бауырым, барып демал сөтініш. Кешіріңіздер. Ресми түсті. Мейман қамын. Салам алейкум. Салам. Баяғы ма? Иә. Ақша. Салам. Че там? Бар ма? Индюха бар. Саған қанша қаропқа керек? Оқушыларыңа бересің оны. Жақсысы бар ма? Герич бар. Әдемі. Қанша керек? Қанша бар, сонша алам. Ақшың бар ма? Көрсет. Ернат! Ау! Азар әлі жұмысқа келген жоқ па? Жоқ аға. Ал полицейлер келді ме? Полицейлер келді. Ананың мекенжайын сұрады. Оған жолауына рұқсат бермеуім керекті. Бәріне өзі кінәлі. Әрине аға. Білмейтін жерге басын соғып несі бар деймін. Жарайды. Бір хабар болса, маған айтарсың. Жақсы аға. Кешіріңіз.
жылмауым керек. Кешір, бұл туралы ойлама. Шыдай алмайым, жуынуым керек. Я, ердің саған үлкен памперс алып берем. Алып барам қазір, жуындырам. Сен маған мынаны түсіндірші. Бүгін есімден айырылып қалдым. Қай уақыт қайтын жалғасады? Бәрі қалай басталды? Іштім. Сосын қасы дұшпанымды жолықтырдым. Өлтіргенде тұрғанда басым істемей қалды. Саған ішімдік ішуге болмайды. Егер уақытында емделгің келсе, ауруханаға бар. Дәрісі бар ма? Жай дәрісаған көмектеспейді. Саған арнайы мамандардың көмегі керек. Сен дәрігерсің ғой. Әлде атың ғана ма? Бұл ойыншық емес. Егер толықтай жынды болып қалғың келмесе, ауруханаға барып емдел. Жарайдыңды уақытында көреміз. Өткенімді есіме түсірмегенімді жақсы шығар. Жақсы. Былай істейік. Егер сен ауруханаға барғың келмесе, мен саған көмектесейін. Осындай жағда қайталанатын болса, қасында болам. Мен сенің әйелің емес. Топас! Мен саған ауруханадағы мәкірді емеспін. Қамын, маңқа. Не сен деп жатырсың? Маған жуыну керек. Қазір жуындырам. Бұл сат мен қолмайып қалды. Әйетханаға баруым керек. Сен дәрілерінен әлде қайда жақсы. Дадос. Сәкен саған келе жатыр. Тез үйден кетіңдер. Пистолеттен сенің саусақ іздерің табылыпты. Не болып қалды? Көңіл күйің жоқ қой. Жайсыз жаңалықтар. Мен туралы мақала жазған тілшіні өлтіріп кетті. Полиция мені күдіктенуде. Қазір осында келе жатыр. Маған тез кету керек. Енді не істейміз? Қазір осын ойлап тұрым. Сен өзіммен бірге алып кетем бе? Әлде осында қалдырайым ба? Білмей тұрым. Сәкен, енді үйіміз полицияның бақылауында болады. Сосын охраналар да бар. Сен еш нәрсе уайымдамай кете бер. Бәрі жақсы болады. Thank you.
Бека сатып кетті бізді. Енді кімге сенерімді білмеймін. Сакура, маған да сенбейсің сонда? Ера, саған ғана сенемін. Кеттік. Асеке, Роза сендерге мұны? Сакураның шаруасын неге бітірмедің? Маңына жақында оқиын. Біреу аңдып жүргенін сезетін сияқты. Әлі білеме. Олай болуы мүмкін емес. Аңды жалғастырам. Сәті түскенде істетім. Сен өзің жаңалық көресің бе? Ол қашып жүр. Неге? Журналисті өлтірді деп айыпты алды. Әлгі қызды ма? Сәкір олай жасамайды. Олайлы жағдай енді келеме, келмейме белгісіз. Мүмкіндіктен айрылдым. Енді іштен істемейсін. Менен бұйрық күт. Әлгі, атылып кеткен тілші жайында сөйлесейін деп едім. Сакура, сол мақала үшін кешірім сұрайым. Жарайды, қазір әңгіме о жайында емес. Ол сен қалай тапты? Шынымды айтсам, оны білмеймін. Жұмысыма келді. Менен сұхбат алды. Екеуміздің бірге түскен суретімізді сұрады. Бердім. Болды. Басқа ештеңе білмеймін. Жәрәйді. Ал Рауза мен, неге аяғысынан дос болу алдым? Кешірім сұрап, жақсы араласқым келеді. Сабина, шындыңдайды. Рауза жақсы әнші. Оған продюсер болып, жақсы ақша тапқым келеді. Енді сен есің бе? Ертеме кеш бе, бәрі бір шындықты білем. Одан да қазір айт. Басқа шындық жоқ. Жоқ болса жарайды. Мен кетейін. Егер өміріңде бір қиындықтар болып жатса, маған айт. Мен көмектесем. Басқа айтарым жоқ. Абайлап жүр, Сабина. Не деді? Естімеген де болмаш. Полиция хабарлау керек. Жүр жатайықшы.
Алдар. Да. Сау алейкум. Алейкум ассалам. Сізге бір ұсыныспен келіп едік. Отырыңдар. Қандай? Сіздің бір мәселеңізді шешуге көмектескіміз келеді. Секретарь тауып бердіңдер ма? Жоқ. Мурка деген біреу. Сіздің ақшаңызды, бағалы заттарыңызды тартып алды деп естідік. Сосын отбасыңызға қысым келтіреді екен. Үтік басып қорқытқан деп естіп едік тағы. Ол әңгімен мен де естігем. Аяғы не болды? Аяғы өтірік болып шықты. Мен несін берем мен? Қандай ақша? Қандай қымбат бағалы заттар ол? Мен элементарды мына тігіншілерге ақшаны бере алмай жатқан кезде. Е, вообще, не үшін бұндай қызығушылық танытып отырсыңдар сендер? Әлі менсіңдер ма? Жоқ, жоқ, жоқ. Ешқандай қатысым жоқ оған. Сосын, бізге қызық емес, сізде ақша бар ма, жоқ па? Ол қайдан келіп жатыр, кімге кетіп жатыр? Біз тек қана сізге көмектескіміз келеді. Да? Муркадан құтылуға. Да, ұшты. Ода просто, да? Просто. Тегін? Тегін. Робин Гуды. Алдар, жақында атылып кеткен милиционер жайында естідіңіз ба? Естідім, ұшыс. Тапатал түсте осындай нәрселер болатса, біз қарапайым халық не істейміз? Сол кісі менің әкем. Оны өлтіріп кеткен Мурка. Жұмыс кезінде шакал сияқты атып кеткен. Алдар, бізге ештеңе керек жоқ, ақшаның да керек жоқ. Мен тек қана әкем үшін кегімді қайтарғым келеді. Түсінесіз бе мен? Қайғына ортақпын, досым. Бірақ мен айтып кеткендей, ешқандай көмек бере алмаймын. Ренжімеңдер. Оның қызметтік үйін өкіметке қайтып өткізіңдер дейді. Сондықтан үйді босатуымыз керек. Сонда әкемнің осыған дейін сіңірген еңбегіше есептелмей ме? Ештеңе істей алмайсың. Бұйрық сондай. Үйімізді қайтарам. Уәде берем, мама. Кір. Дос аға. О, сәкен. Қалың ғой. Амансың ба? Кел отыр. Е, айта бер. Дос аға, көмек керек кезде кел деп айтып едіңіз. Е, есімде. Әкем үшін кек қайтармақпын. Мурканы өлтірем. Сәкен, мен саған көмек берем дегенде, сені пәле жаладан қорғайым деген. Ал мынандай балыққа басыңды тығатын болсаң, менің көмек сұрама, өзіңді аулақ бол.
Мен үгіттеп қиналма қойыңыз. Мен өзім үшін шешім қабылдадым. Нақты шешім. Сәкен, сен милиция қызметкерімен сөйлесіп тұрғаныңды ұмытып қалдың ғой деймін, а? Бұндай істе мен саған қандай көмек береді деп ойлайсың, а? Мен сізді әкемнің жақын жолдасы екен деп жүрсем. Сәкен, мен сенің әкеңнің жақын жолдасымын. Мен саған қазір көмектесем. Бүгінше осында отыра тұр, кішкене сабаңа түс. Сен айтқан жолда таңдаған адамдардың барлығы түбі осында деп тоқтайды. Саған сол керек пе? Сәкен, екеуінің біреуі не өлім, не түрме, ойлан. Бұл мен тоқтатады деп ойласаңыз, қатты қателесесіз. Мен бәрін жан жақты ойластырып, өзім үшін шешім қабылдадым. Артқа қайтпаймын. Егер мен осында ұстамақ болсаңыз, хабарласуға рұқсат беріңіз. Шешем ойындай. Сен шешемді енді ғана ойладың ба? Бұл іс үшін сені 10 жылдан 20 жылға дейін қамайды. Ал егер өлтіріп кетсеші сені? Сіз көмектесеңіз ондай болмайды. Бәрі дұрыс болады. Сәкен, ерте ме кеш пе? Әділеттік орнайды. Біз барлығында жауапқа тартамыз. Досаға, қайдағы әділеттілік айтып тұрсыз? Менің әкем осы жұмысқа бүкіл өмірін арнаған. Соңында не? Пәтерін тартып алды. Шешеме бірақ бара қағызбен медальді ғана берді. Осы ма әділеттілік? Милиция түксіте алмайды досаға. Мойындаңыз. Әкең сені қақарман. Соны ұмытпа. Шынды айтсам, мен бұл үшін кек алғым келеді. Әрине, әкең бұны қолдамас еді. Сен де барлығы менің бақылауымда болсын. Келістік. Менің бір жоспарым бар. Сіздің көмегіңіз керек. Екеуің қанша тұрам десеңдер де тұра беріңдер. Рахмет, бауырым. Жақсылығымды ұмытпаймын. Қойшы, бауырым. Жақында бізде бұндай пәтердің 10 шақтысы болады. Не үшін шақырдыңдар? Бірден етен деп бедіңдер?
Мадина сенен бізге бір көмек керек. Бірақ келіспесен түсінеміз. Сәкен, әрине көмектесем. Не істеу керек? Мадина, сенде қысқа көйлек бар ма? Бар. Да-да-да. Сәлем етіпе, кешіріңіз. Күруге бола ма? Сіз қандай сұра? Сізге жұмыс барысымен келіп тұрмын. Кадрлар бөліміне бармай, бірден өзіңіз сияқты үлкен адамның алдына келейін деп шештім. Оным үшін айыптамайтын шығарсыз. Негізі біздің жұмыс ережесі бойынша ол істеуге болмайды. Есіміңізге? Мадина. Келіңіз, отырыңыз. Мадина, сіз қандай жұмыс іздеп келдіңіз? Естуімше сізге тігінші керек. Бірақ өмірімде қолыма ине ұстап көрмеген адам едім. Онда мен сізге көмектесе алмаймын. Бізге тәжірибесі бар адам керек. Мүмкін секретаршаның жұмысын атқара аласыз. Өйткені бізде осыдан бірнеше күн бұрын секретаршаның жұмыстан кетіп қалды, соған бір замена іздеп жүрміз. Өтініш. Мен секретаршаның орнын алыңызшы. Қалағаныңызды жасаймын. Керек десеңіз, күні-түні жұмыс жасауға дайынмын. Тек маған бәрін үйретсеңіз болғаны. Сіздің құштарлығыңыз ұнап отыр маған. Сенем сізге тез үйретіндей. Бұл жерде секретаршаның принципі біреу ақ қой. Оғандай. Секретарша ол бастықтың көңілін табу керек. Болды. Мені кішкене қызықтырып жібердіңіз. Мүмкін толығырақ айтып бересіз? Толығырақ болғанда енді қазір. Давайте кешке сағат 9-да ресторанда асықпай отырып, мен сізге бәрін по полочкам түсіндіріп беремін. Бұл жердің рестораннан қай жер екен? Меніңше оңашада екеуміз ешкім кедергі келтірмейтіндей сағат 9-да кездессек. Қайда? Осында? Осында. Болады. Келістік. Хорошо. Келістік. Я. Онда 9-да. Көріскенше. Все. Жду. Мадина, қалай болды? Ресторанға шақырғысы келген. Бірақ жұмыс орында кездесуге көндірді. Демек, жоспардағыдай. Әрине. Мадина сияқты сұлу қызға күнің басы кетпейді. Болдыңда, енді күтеміз. Торға түсті. Сен досаға айтып қойып бедің. Оу, сәлем. Оу, сәлем. Надо же, ровно сағат 9-да. Осында қыздарды жақсы көремін. Пунктуальный, пунктуальный. Бастықтың айтқаны заң ғой енді бізге. Қайырлы кеш, алдар. Қайырлы кеш, қайырлы кеш. Алдар дей берсем, қарсы емес шығарсыз. Әрине, әрине. Басқаша айтудың қажеті жоқ. Отчество вот это все не надо. Просто алдар. Можно алдарчик. Есіңіз қандай жағын дейді? Я бұл французский, оригинал, Париж. Өте беріңіз. Бізге ондай сыйлықтар арман ғой. Енді бұл арманызды, енді
Ай сайын орындауға дайынбыз. Так, Мадина. Жалпы, секретаршаның жұмысы негізі қиын деп айта алмаймын. Жеңіл. Мысалы, бізге бір қонақтар келсін. Допустим, бір қонақтар. Сол кезде сіз атып тұрасыз да, аккуратно, сіз өзіңіз коньяк, шампанский? Шампан. Шампанский. Допустим, шампанскийді аккуратненько алып. Шампанскийді алып, қонақтың кішкене көңіл күйін көтеру мақсатында былай. Фатан дейсіз да, да, қанза былай. Қоясыз. О, сізге де ұнады ма? Давайте шығар. Өте жанды екен. Мен де кішкене айтайыншы. Бір бокалдың ішімен, может, кішкене денем қыза бастады. Мен, может, үстімізді шешеміз кішкене болады, пиджакты. Давайте сіздікін де алып. Жоқ, маған осылай жақсы, рахмет. Да? Жетерсіз. Так. И, ну, бізде вахтершамыз кішкене уборщицамыз жүреді арасында. Давай есіктің на всякий случай жабасылайық. Так, все, дұрыс түнге қаса да. Ух, чудак. Ыстық болып кетті. Так. Ух, сіздің жоқ. Мадиночка, мен сізді уже құттықтасам болады. Сіз бүгіннен бастап полностью мен жұмысқа орналастым деп есептей берсеңіз болады. Тарт қолыңды. Қолыңды тарт. Жоқ, вроде сіз қарсы емес сияқты едіңіз ғой. Тағы не қалайсың? Тихо, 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 тихо. Құтқарыңдар! Қайсың барсың? Өтінем, кім бар есікті ашыңдаршы? Алло, алло, Мадина, Мадина, анау, кілт тұр. Құтқарыңдар деймін, қайсың барсың, өтінем, есікті ашыңдаршы. Өтінем, құтқарыңдар, кім бар? Ашыңдар, милиция. Не болып жатыр? Не болып жатыр, онда мына ұз сума сашылай, аяқ асты, ай, хайлап. Вообще не понял, что происходит. Ол мені зорламақ болды. Кім? Мен вообще оны ұстаған жоқпын. Оны есіп не үшін жаптым? Мына бөлімшеге бар. Қарында сіз арыз жазыңыз. Көп арыз, көп арыз. Айтсай енді сен. Қалайсың, саған тиіспеді ма? Сенің достар күтіп тұр. Бара бер. Болмай қалсын, не істейміз? Болады. Дос қатырады бәрін. Сергей Борисович. Біраз отыра тұрсын. Жүр ойлануға жақсы. Бақады сөйлесіп көрсін. Рахмет, доса. Рахмет айтуға әлерде. Күте тұрамыз онда. Е, күтеміз. Ал, алдар, сізде ойланатын біраз уақыт болды. Істеген ісіңізді мойындайсыз ба? Мен нені мойындаймын? Нені мойындаймын? Өзім мен кішкентай бір, кішкентай бір қателік үшін бәрде отырған адаммын мен. Мен ештеңе істеген жоқ, ештеңе. Өкінішті. Мойындағаныңыз жақсы болар еді. Мен ештеңе істеген жоқпын, мен ештеңе істеген жоқпын. Мен отырамаймын түрмеге, мен бағаға. Бала шағам бар бенде, семьям бар бенде, бәрі бар бенде. Сол жан ұяңызды, семьяңызды
қызды зорлаудың алдында не ойламадыңыз? Мен зорлаған жоқпын. Сонымен қызмен кездестірушім емес, сөйлесемін. Соған айтқызам мен бәрін. Қалай болған, не болған, айтқызам мен шындықты соған. Сонда сіз не? Ол қызды қорқытпақсыз ба? А? Жоқ, мен білгім келіп тұр, не үшін мынаның бәрі, не үшін? Не керек оған? Алып кет. Жоқ, алып кет. Келісің шеті, не істеу керек? Мен бәріне дайынмын. Мен бәріне дайынмын, не істеу керек? Тоқта. Сен шыға тұр. Негіз алдар бір шешім бар. Егер сол мүмкіндікті пайдалансаңыз, ол қыз арызын қайтып алады. Я, я. Не істеу керек? Бәрін дайын, бәріне дайын. Сәкен! Мен сізді... Мен сізді білем, ой, сіз... Мен... Сіз маған келгенсіз. Алдар. Енді бері қараңыз. Сізде екі шешім бар. Біріншісі. Мына жігіттерге көмектесіп бостандықта жүресіз. Екіншісі. Тур осы жерден түрмеге жол тартасыз. Таңдаңыз. Әңгімемізді жалғастырамыз ба?